Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін біз қанттан үй жағдайында өте әдемі болып шығатын жаңа жылдық қолөнер жасап үйренетін боламыз. Ол үшін ең алдымен менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Бізге қажетті заттар: сурет, ыстық клей, пеленка, қайшы, түрлі түсті фоамиран, жылтырағы және қант қажет болады. Ең алдымен суретімізді Canva приложениесінде әсемдеп аламыз және оны дөңгелек етіп шығарып алатын боламыз. Осылай суретімізді қиып аламыз. Қиып алдық. Енді ақ түсті фоамиранымызға бастырып алатын боламыз. Суретімізді дөңгелек қылып бастырып аламыз. Енді бастырған жерімізді қиып алатын боламыз. Сызықтан асырып және ішкі жағынан тағы да қиып кольцо шығарып алатын боламыз. Осылай ішкі жағынан тағы да қиып жібереміз. Сол кезде бізде серебристый дөңгелек кольцо пайда болады. Ішкі жағы бізге қажет емес, тек кольцосын ғана пайдаланатын боламыз. Міне, кольцо пайда болды. Енді суретімізді аламыз. Ыстық клейді қатты қыздырып, суретіміздің жиегіне дөңгелек етіп жағып алатын боламыз. Үстіне пеленкамызды саламыз. Жақсылап клей тамған жерін бастырамыз. Ыстық клей тез кебеді. Енді артық жерін қиып тастап, кішкене төбесінен ашық жер қалдырып, сол жерден жарты қасықтай қантты салып жіберетін боламыз. Сол кезде біздің қантымыз ішіне дыбыс шығарып, әдемі дыбыс беретін болады. Енді ашық жерін ыстық клеймен тағы да бітеп жіберетін боламыз. Сол кезде клейіміз, шекеріміз, қантымыз, яғни төгілмейтін болады. Осылай айналдырғанда әдемі болып жүретін болады. Енді кольцоны алып, ыстық клейдің көмегімен пеленкамыздың сыртынан тағы да ыстық клей тамызып, кольцомызды суреттің жиегіне жабыстырып шығатын боламыз. Енді осындай кішкене 2-4 бұрыш қиып аламыз. Осылай бір-біріне ыстық клей арқылы жабыстырып жіберетін боламыз. Міне, жабыстырып алдым. Осындай әдемі қолөнер дайын болды. Бұны балабақшада, ашық сабақта балаларға жаңа жылдық сыйлық есебінде жасадық. Егер қолөнер ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, мені қолдап қойыңыздар. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Назарларыңызға көп-көп рахмет.